Атырауда жас түлектердің жайық толқындары 2022 атты фьюжн форматындағы қысқы бал кеші өтті. Фьюжн форматы түрлі музыкалық бағытты тоғыстырады. Классикалық вальстен бастап, заманауи билерге дейін қамтылған. Оған мұнайлы өңірдегі 24 орта кәсіптік техникалық колледж мен 200-ге тарта мектептен 50 жұп қатысты. Шараның мақсаты биыл қорытындыланғалы отырған балалар жылы аясында облыстың белсенді жастарын өзара таныстыру, олардың достығын, ынтымақтастығын арттыру, өнерлі жастар дәріптеу. Балды би кеші 7 сазды композициядан құралған. Музыкалық композиция вальстен басталады да, әрі қарай флешмоб форматында басқа ырғаққа ауысады. Би сайыста үздік жұптар түрлі аталым бойынша марапатталды. Айта кету керек, биыл Атырау облысында 5400-ден астам түлек үлкен өмірге жолдама алса, 4500-дей колледж студенті жас маман атанады. Бұл жолы бір ай бойы балалар дайындалды, репетицияға келді. Бүгінгі соның қорытындысы ретінде билеуге келіп атыр.